Грузиялықтар Дидгароба мерекесін тойлады. Атаулы дата жергілікті халық үшін бірлік пен жеңіс күні саналады. Биыл мерекелік іс-шараға бабалар ізімен ғылыми экспедициясының мүшелері де арнайы шақырылды. Сондай-ақ ашық аспан астындағы сахнада қазақтың ұлттық әндері орындалды. Грузин халқы үшін қасиетті саналатын бұл мерекеге қазақтардың қандай қатысы бар дерсіз? Талғатбек Әбдіғожа айтып берсін. 1121 жыл грузин тарихындағы алтын ғасырдың бастауы саналады. Себебі дәл осы жылы грузин патшасы Давид IV Қыпшақтың ханы Артықпен одақ құрып, жауына ойсырата соққы береді. Мемлекетті жер бетінен мүлде жойылып кетуден сақтайды. 900 жылға жуық уақыт өтсе де грузиндер үшін бұл жеңіс қасиетті. Жыл сайын атап өтеді. Дидгор шайқасы өткен осы төбеге жиналып, жас пен кәрі тарихтан сыр шертеді, ұлттық спорттарын ойнайды, ұлттың рухын көтереді. Биыл мерекені тойлауға қазақстандықтар да шақырылды. Себебі Давид IV-нің жеңіске жетуіне Қыпшақ жауынгерлерінің қосқан үлесі ұшан теңіз. Сондықтан құрметті қонақ ретінде қатысып, дәстүрлі әнмен тарту жасады. Тарихи деректерге қарағанда осы ұрыста Давид IV-ге қолдау көрсету үшін Грузияға Дешті Қыпшақ даласынан 40 мың отбасы, яғни 200 мың адам келген. Жеңіске жеткен патша олармен байланысын бекемдей түсу үшін малға жайлы шұрайлы жер беріп, барынша жағдай жасаған. Бұл арада біздің бабаларымыздың шайқасқан, бірге болған, бірге қан төгіскен жерде олардың аты да жазылу керек. Қанша адам қатысты, қанша мысалы қыпшақтар жағынан, қанша грузин жағынан, осетин жағынан. Екінші, мен айтым, егер екі халықтың арасын бұрынғыдан да тығызырақ байланыстырғымыз келсе, Тбилиси қаласында и Астана қаласында ескерткіш орнату керек. Біздің Қазақстанда да осындай жеңістер болды, толып атқан. Сол жерлерге осындай бір үлкен комплекс орнатсақ, соларға жыл сайын біз жастарды жинап, тойлап отсақ, сонда мүмкін жастардың мүмкін патриоттық сезімі оянып жоғарылауы. Грузия тарихындағы ұлы жеңісті ұлықтауға келушілердің қатары да жыл сайын артып жатқаны байқалады. Биыл Дидгор тауына тарихты құрмет тұтатын тұрғындармен қатар елдің премьер-министрі де келді. Жұртшылықты мерекемен құттықтаған Мамука Бахтадзе бұл күн грузин бірлігінің бастауы екенін атап өтті. Жұдырықтай жұмылып бірігудің арқасында бабаларымыз дәл осы жерде азулы қарсыласына тойтарыс беріп, елімізді жау шапқыншылығынан аман алып қалды. Сондықтан Дидгор тауы бірлік пен отансүйгіштіктің үлгісі. Осы жеңіспен одан кейін мемлекетті құруда жасалған стратегиялық қадамдардан біз сабақ алуға тиіспіз. Бірнеше ғасыр өтсе де әрбір грузин үшін Дидгор шайқасы әлі жалғасып жатыр. Мерекені тойлау барысында ұлттық дәстүр дәріптелді. Бағзы заманғы ұрыс тәсілдері көрсетіліп, тарихи қойылымдар сахналанды. Спорттық жарыстар ұйымдастырылды. Елеулі күнді ел жадында мәңгі сақтау үшін жергілікті билік 2021 жылы Дидгор шайқасының 900 жылдығын республикалық деңгейде өткізуді жоспарлап отыр. Талғатбек Әбдіқожа, Самат Бекбатыров, Хабар 24, Грузия астанасы Тбилисиден.